Армысыздар, қымбатты телекөрермен қауым. Біздің бағдарламамыз мемлекеттік тілді үйренем деушілерге арналады. Студияда Наталья Дементьева. В эфире ежедневная познавательная передача «Уроки казахского языка. Мың бір сөз». Наша передача для всех желающих изучать государственный язык. В прошлой передаче мы научились составлять диалог на тему «Оқу» – учеба. Давайте вместе вспомним слова из прошлого урока. Будьте внимательны и повторяйте вместе с нами. Сіз қайда оқисыз? Где вы учитесь? Мен оқимын. Я учусь. Институтыңыз қай жерде орналасқан? Где находится ваш институт? Сіз емтиханды қашан тапсыруыңыз керек? Когда вы должны сдавать экзамены? Лекциялар мен семинарлар қашан басталады? Когда начинаются лекции и семинары? Қабылдау емтихандары қашан басталады? Когда начинаются приемные экзамены? Демалысқа қашан шығасыз? Когда у вас каникулы? Сіз қай факультетте оқисыз? На каком факультете вы учитесь? Қазір үзіліс болады. Скоро начнется перемена. Институтта оқу ақылы ма? В институте обучение платное? Мен сырттай оқимын. Я учусь заочно. А мы переходим к новой теме. А называется она «Құттықтау, тілек білдіру». Поздравления, пожелания. Давайте научимся правильно поздравлять и говорить пожелания. Туған күніңізбен құттықтаймын. Поздравляю с днем рождения. Бақытты болыңыз. Будьте счастливы. Сізге денсаулық, бақыт тілеймін. Желаю вам здоровья, счастья. Сізге сәттілік тілеймін. Желаю вам успеха. Жасыңыз ұзақ болсын. Желаю долгих лет жизни. Жемісті еңбек тілеймін. Желаю плодотворной работы. Құдайдан қайтсын. Пусть Бог благословит вас. Аспанымыз ашық болсын. Пусть небо наше будет безоблачным. Бар арманыңыз орындалсын. Пусть сбудутся все ваши мечты. Мерейтойыңызбен, с юбилеем. Келе жатқан мейрамыңызбен, с наступающим праздником. Туған күніңізбен құттықтаймын. Поздравляю с днем рождения. Бақытты болыңыз. Будьте счастливы. Сізге денсаулық, бақыт тілеймін. Желаю вам здоровья, счастья. Сізге сәттілік тілеймін. Желаю вам успеха. Жасыңыз ұзақ болсын. Желаю долгих лет жизни. Жемісті еңбек тілеймін. Желаю плодотворной работы. Құдайдан қайтсын. Пусть Бог благословит вас. Аспанымыз ашық болсын. Пусть небо наше будет безоблачным. Бар арманыңыз орындалсын. Пусть сбудутся все ваши мечты. Мерейтойыңызбен, с юбилеем. Келе жатқан мейрамыңызбен, с наступающим праздником. Теперь вы сможете легко поздравить своих близких с праздником и пожелать им всего хорошего. А наш урок подошел к концу. Смотрите нас ежедневно на телеканале «Қазақстан Көкшетау» в программе «Мың бір сөз». Бізбен бірге қазақ тілін үйреніңіздер. Аман, сау болыңыздар!